Әңге әніңді қос. Мен дос болғанды жақсы көрем. Маған дос керек. Кім менімен дос болады? Дос, дос. О, мысық. Мүмкін сен менімен дос боларсың. Мияу. Мазамдалмай жөніңе жүр. Менің ұйқым келіп тұр. Екеуміз дос болсақ, бірге қыдырар едік. Мен саған тауып алған сүйегімді берер едім. Егер саған біреу тиісе, мен оны вас, вас деп қуып алар едім. Я, міне, былай қара. Күшік, басқа жерге барып бүре аласың ба, мияу? Басқа жерге? Мен досымның жанында болғым келеді. Екеуміз доспыз ғой, я? Жоқ, дос емеспіз. Дос емеспіз? Бұл сенің қалжыңың ғой, я? Екеуміз доспыз ғой, я? Мияу, жарайды, жарайды. Егер досым болсаң, ұйықтауға мүмкіндік берші. Менің ұйқым келіп тұр. Достың сөзі заң. Досты тыңдау керек. А сен менің досымсың. Сондықтан мен сені тыңдаймын. Мазаңды алмаймын, досым. Мысық менің жан досым. Мен кеттім, досым. Ұйқың қанғанда келемін, досым. Барш, болды. Досым, ал сен қанша уақыт ұйықтайсың? Қашан ұйқың қанады? Сенің ұйқың қанғанын білмей қалсам, сен оянғанда жаныңда болмай қалуым мүмкін ғой. Мен жоқта біреу тиіссе саған. Мияу, мен енді 5 сағаттан соң оянамын, мияу. Міне, енді мен біліп жүрем. 5 сағат өткен соң келем. Жақсы ұйықта, досым. Я, барш, болды. Досым, досым, достарым. Бауырсақтарым, мен сендерді қазір жеймін. Ой, менің бауырсақтарым, не деген дәмді. Сап-сары күн сынды тәтті, дөңгелек май қаунап жатты. Қарыным ашсын ашпасын, жегім кеп тұр оны қатты, қатты. Бауырсақ сақ-сақ дәмді, мен сені жей берем мәңгі. Бауырсақ сақ-сақ дәмді, шырқаймын осылай әнді. Бауырсақ сақ-сақ дәмді, мен сені жей берем мәңгі. Бауырсақ сақ-сақ дәмді, шырқаймын осылай әнді. Ой, бауырсақтың өзін ғана жесем, ақылық тиіп қалу мүмкін. Сондықтан да оны жеп отырған кезде сүт ішу керек. Мен ендіше барып қазір сүтті алып келейін. Сосын қарнымды тайдырам. Бауырсақтарым, сендер кетіп қалмаңдар. О, исі қандай тамаша. Өзі дәмді шығар, жолым болды. Қазір қарнымды бір тойдырайын. Ой, бұны жеуге болмайды. Жалғыз жеуге болмайды. Досыңмен бөлісу керек. Ал менің досым мысық. Мен мысыққа апарып берейін. Досымның қарны ашқан шығар. Ой,
Мында ештеңе жоқ қой. Балым маған бауырсақ пісіріп қойдым деп ет. Әлде біреу жеп қойдым екен, а? Ой. Дудар? О! Е! Қайда? Кенже! Менің бауырсақтарым қайда? Сен жеп қойғансың ба? Жоқ, мен жеген жоқпын. Сен өзің жеген шығарсың. Сосын маған жала жауып тұрсың. Мен сені досым деп жүрсем, ал сен менің бауырсақтарымды жеп қойдың. Мен саған ренжідім. Дудар, мен шынымен жеген жоқпын. Бауырсақты өзің жеп алып, неге менен көресің, а? Кетші. Ей, Дудар! Мен ештеңе жеген жоқпын ғой. Дудардың өзі жеген шығар. Басқа кім жеуі мүмкін, а? Түк түсінбедім. Досым! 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 Мен келдім, досым! Не болды, мияу? 5 сағат өтіп кетті ме? Мен саған мазамды алмаш дедім ғой. Мен сенің мазаңдалуға келгем жоқ. Мен сенің қарныңды тойдырайын деп келдім. Мынаны қара, мен саған бауырсақ әкелдім. Қазір. Мінекей. Енді? Мен сенімен бөлсемін, келже. Ой, мен бауырсақ жемейм. Мен сүт ішем, шыжық жеймін. Бауырсақ майлы, асқазаным ауырат, мияу. Кешір, досым, мен сенің ауырып жүргеніңді білмедім ғой. Мияу, мен ауырып жүргем жоқ. Саумын, жақында ғана дәрігерде болғанмын. Онда міне бауырсақ же. Жемейм деймін, неге тыным бермейсің? Бір ұйықтайын деп едім, жаңа айттың ғой саған. 5 сағаттан соң кел деп, мияу. Мен сенің қарның ашқан шығар деп ойладым. Ашқан жоқ, болды енді, бара бер. Маған ештеңе керек емес, мияу. Керек болса шақыр, досым. Достар бір-біріне көмектесу керек, біз доспыз ғой. Барш болды, мияу. Кеттім, досым. Осы иттер неге бір айтқанда түсінбейді екен? Досым, айтпақшы, мен сағат тілдерін ажырата алмаймын ғой. 5 сағат өткен қалай білем? Білмесең, мүлде келме. Қалай келмейм? Сен менің досымсың ғой. Күшік, сен мені шаршаттың. Екеуміз дос емес, біз білдің бе? Енді маған жолаушы болма, мияу! Қалай дос емес біз, досым? Солай, ит пен мысық ешқашанда дос болған емес, бол алмайды да. Енді келсен, мұна тырнағым мен тырнап алам, ұқтың ба? Енді мен кіммен дос болам, кімді қорғай? Білмейм, ол сенің шаруаң, алмаған түйсіші болма. Мияу! Олаф, олаф! Жарайды. Ойу! Әңгімелесекші. Ой, Дудар, менің әңгіме айтатын уақытым жоқ. Сұрағым болса жауап берейін. Алайда әңгіме айтып отыратын уақытым жоқ қой. Сұрағым бар. Қандай сұрақ? Біреудің затын алуға бола ма? Әрине болмайды. Егер алған болса ше? Сен біреудің затын алдың ба? Жоқ. Біреудің затын рұқсатсыз алу дұрыс емес. Егер алған болсаң, қайтарып беру керек. Ол оны қайтара алмаса ше? Қалай қайтара алмайды? Мен сені түсінбедім. Жарай, жарай, ештеңе. Менің уақытымды алдың. Болды ма, басқа сұрағың жоқ па? Ал достық деген не? Достық? Иә. Достық деген тыңда. Достық деген таусылмайтын қазына. Көктемде де солып қалар гүл емес. Қарамайды ол сыйдың көп пен азына. Нағыз достар тіпті сыйда тілемес. Міне. Достық деген осы ма? Жоқ, бұл поэзия. Жарай, рахмет, мен кеттім. Ал мен кітабымды оқып бітірейін. Бұл қайсың? Кешір, Әтеш, сені қорқады деп ойлаған жоқпын. Жоға, мен қорыққан жоқпын. Әтеш, сенің досың бар ма? Досың? Ал дос деген кім? Дос деген бірге серуендейтін, тамақты бірге жейтін, бірге ойнайтын жан.
Егер жейтін нәрсе болса, жеуге болады. Ал ойнау жағынан ойлану керек. Ойланатын несі бар? Кел қуаласпақ ойнайық. Ол қандай ойын? Сен мені қуалайсың, мен қашамын. Не үшін? Қуып жету үшін. Сосын? Сосын мен сені қуалайын. Не болды? Солда қызық болып па? Ренжіме ит. Мен сенімен дос бола алмаймын. Неге? Сол. Маған сенімен ойнаған ұнамай. Оның үстіне ойнап жүріп байқамай қауып алсаң, одан да өзімен өзім жүргенім жақсы. Мен сонда кіммен ойнайым? О, мына рото. Ой, кенже, қалайсың? Келе байкен. Қалғалай. Жақсы. Тоқта, сен немене? Саған не болды? Көңілің жабырқау ғой, а? Иә. Мен Дударымен ренжісіп қалдым, мына рото. Ренжісіп қалдым? Иә. Неге? Бауырсақ үшін. Бауырсақ үшін? Әй, кенже. Сенің мынауың қызық екен. Бауырсақ үшін достар ренжісем екен, а? Мына рото. Оу. Ол бауырсақты сен жедің дейді. Ал мен оны жеген жоқпын ғой. Жарай, жарай. Мынау достар деген бар ғой, а? Иә. Әр қашан кешірімді болу керек, ұқтың ба? Ой, біз дос болғанбыз, енді дос емеспіз. Мәс соған. Сонда сенің досың кім қазір? Ешкім жоқ, әлі ешкім таппадым. Былай болсын, кенже. А. Мен саған Ыбырай Алтынсарин атаңның жаман дос деген әңгімесін айтып берейін, ұқтың ба? Бірақ ол маған жала жауып тұр ғой. Достар осылай істей ме? Жоқта тұра тұр. Сол әңгімені тыңдағаннан кейін екеміз Дударыдікі дұрыс па, бұрыс па, соны ақылдасамыз, ұқтың ба? Жарай, жарай. Жақсы, жарай, жарай. Жақсылап тұрып тыңда. Баяғыда бір екі дос болыпты. Олар тоғайда келе жатқанда бір аюға кездесіпті. Ол екі достың біреуі өзі әлсіз ауру екен. Ал екіншісі денсаулығы мықты жас жігіт екен. Содан жаңағы аюды көргеннен кейін жас жігіт қорыққанынан биік ағаштың басына өрмелеп шығып кетіпті. Ал ауру досы не істерін білмей ағашқа шыға алмайды ғой. Иә. Амал жоқ. Жерге созыла жата кетіп өлген адам боп қозғалмай жатып қалыпты. Тоқта, ол үйткені неге олай жатты? Неге? Аюдың өлген кісіге тиіспейтінін ол естіген болса керек. Міне, расында да солай боп шығады. Аю келеді де жаңағы жатқан жігітті олай иіскеп, бұлай иіскеп қозғалмаған соң өз бетімен кетіп қалады. Осы кезде ағаштың басында отырған жаңағы жігіт жерге секіріп түсіп досынан сұрайды. Әй досым, айтшы, анау аю саған не деп сыбырлады дейді. Сонда ауру досы былай депті. Ол маған небір тар жерде сені тастап кеткен адамға ешқашан дос болма деп айтты. Міне кенже, достар деген тек ойнау үшін ғана емес, осындай қиын сәтте көмек беру үшін де қажет, ұқтың ба? Түсіндім. Иә, бәлкім анау Дударыдың қарны ашып қалған шығар. Былай болсын. Сен мені ки. Мына кәмпитті оған апарып бер, жарай ма? Жарай, жарай. Рахмет, мына рото. Жақсы, бара ғой. Сау болыңыз. Сау бол, ағай, сау бол. Рахмет, рахмет. Сәлем айт. Әкел маған мына ойыншық. Мына ойыншық ба? Осы ойы міне ала осы. Күшті, иә. Ашар, қарашы. О, сәлем, Дудар. Неге жалғыз отырсың? Ей, Дудар, көңілсізсің ғой. Бір нәрсе болды ма? Не болды? Менімен ешкімнің дос болғысы келмейді. Жалғыз досым кенже, мен де ренжісіп қалдым. Дудар, ендіше бізбен дос бол. Иә, бірге ойнайық. Не ойнағың келіп тұр? Мен қыздармен дос бола алмаймын. Ұлдар, ұлдармен дос болу керек. Оның үстіне сендердің ойындарың қызық емес қой. Жарай, өзің біл. Кетті баға. Өзіміз ақ ойнаймыз. Ал сен жалғыз өзің отыр осында. Иә, кеттік. Бара беріңдер. О, көксерек. Қалайсың досым? Мені түсінетін сен ғанасың. Басқа ешкім мені түсінбейді. Басқа
ешкім түсінбей. Әрдайым бірге ойнайтын, сертінен дағы таймайтын, уақытын қиып мен үшін, күндерін маған арнайтын. Әрдайым бірге ойнайтын, сертінен дағы таймайтын, уақытын қиып мен үшін, күндерін маған арнайтын. Досым, досым, достарым, қосылсын жибастарым, сендермен қызығар күнім, менің адал достарым. Досым, досым, достарым, қосылсын жибастарым, сендермен қызығар күнім, менің адал достарым. Достарым. Алыс кетсең де, ойлаймын жылдам жетсем де, ұмытпа мені досым ау, арнадым әнді тек сенде. Сағынам алыс кетсең де, ойлаймын жылдам жетсем де, ұмытпа мені досым ау, арнадым әнді тек сенде. Досым, досым, достарым, қосылсын жибастарым, сендермен қызығар күнім, менің адал достарым. Досым, досым, достарым, қосылсын жибастарым, сендермен қызығар күнім, менің адал достарым. О, кенже, кел. Бауырсақ қалай екен, дәмді ме? Білмеймін, әлі жеген жоқпын. Неге жемедің? Ұнамады ма не? Мен осында келгенде бауырсақ бітіп қалыпты. Ал Дудар оны мен жеді деп ойлап жүр. Сол үшін ол маған ренжіп қалды, Дарын. Ренжіген емес? Бауырсақ үшін ренжісіп қалдыңдар ма? Е. Оны бағана көксерек жеп жатқан. Кім? Көксерек. Көксерек? Е. Бәсе. Ал Дудар сен жедім деп қоймайды. Тіпті маған қатты ренжіп қалыпты. Кәмпит берсем де кешірмей қойды. Енді мен де оған ренжідім. Достар бір-бірімен ренжіспеуі керек. Мен сендерді достастырудың амалын білем. Қалай? Сендер Дударды Көлеңкелер театрына алып келіңдер. Сол жерде көрсетем. Сонда не істейміз? Достастам сендерді. А, жарайды, жарайды, онда мен кеттім. Достар, біздің қаламыздың бүгінгі қонағы бала кезінен ән шырқап түрлі байқаулардың жеңімпазы атанған Зарина Омарова. Зарина ханымның «Жан гүлім», «Стамбул мен Алматы», «Жақсы көрем» сынды әндері өте көп. Сендер оларды тыңдайсыңдар ма? Бүгін біздің қаланың тұрғындарына және сендерге міндетті түрде ән шырқап береді. Сондықтан бізбен бірге болыңдар. Достар, бүгін бізде қонақта әнші Зарина Омарова. Қош келдіңіз. Зарина ханым, қош келдіңіз біздің қаламызға. Ұнап жатыр ма сізге? Өте ұнап жатыр, өте бір сондай ерекше басқа қалаларым өте әдемі. Сіз қай қаладан келдіңіз? Я. Мен Алматы қаласынан келдім. Ал жалпы туылған жеріңіз қай жер? Негізі туылған жерім Шымкент қаласы. Ал бірақ енді 3 жасымнан бастап Алматы қаласында тұрамын. Ал сіз Алматыны жақсы көресіз бе, әлде Шымкентті жақсы көресіз бе? Мен Алматыны жақсы көремін, шынымды айтайын, өйткені енді Алматыда өскеннен кейін маған Алматы ыстық әрине. Ал Шымкент ше? Шымкентте ыстық. Өйткені Шымкентте туысқандарым тұрады көп. Енді Шымкентте шақ жас өмір сүргеннен кейін өте қатты енді бауыр басқан жоқпын деп айта аламын. Әнші болмасаңыз кім болар едіңіз? Иә.
Әнші болмасам, дизайнер болар едім. Өте сондай бір дизайнер болғанда киім дизайнері емес. Андай жаңағы үй дизайнері болатын едім. Интерьер. Интерьер дизайнер, ландшафтный дизайнер. Негізі мен өзім сондайды ұнатамын. Ал онда сізге сұрақ. Біздің қаламыздың дизайны қалай екен? Иә. Қалаларыңыздың дизайны өте бір ерекше дизайн. Маған ең басты ұнағаны әр түрлі түстер. Сондай енді абстрактный дейді ғой орысша. Иә, иә. Сондай әр түрлі түстер, сондай бір керемет, нағыз сиқырлы қала. Зарина ханым. Көтеретін ауыл. Сонда сіз қазір дизайнер болмағаныңызға өкінбейсіз бе? Жоқ, негізінде өкінбеймін, өйткені енді болашақта бола жатар оның бәрі. Иә, хобби. Сонда әншілікті тастап кетесіз ба? Жоқ, біраз жыл тастағаным жетер. Біраз жыл үйде отырғаным жетер. Жоқ, әрине әншілікті тастай алмаймын, өйткені ол менің кішкентай кезімнен толғалы қанма сіңіп кеткен әншілік. Ал сіз бала кезіңізден армандадыңыз ба осы әнші боламын мен деп? Иә. Мен армандап та үлгерген жоқпын, шынымды айтайын. Өйткені мені енді сондай бір 3 жасымнан бастап айтсам болады. Мәссаған. Қорықпадыңыз ба сахнадан, көп адамдардан? Жоқ, кішкентай кезімде мүлдем қорықпайтын. Өйткені енді жасымнан бастап шығып келе жатқаннан кейін әнші балапан байқауынан бастап, сосын біраз жас қанат байқау, сосын Азия дауысы байқау, сосын басқа мемлекеттерге бар бүкіл байқаулардан өткеннен кейін мүлдем ештеңкеден қорықпай өстім. Осы байқаудың бәріне 3 жасыңызда қатыстыңыз ба? Жоқ, 3 жасымнан бастап. 3 жасымнан бастап ең бірінші Қазақстан телеарнасынан мен би билеп шыққанмын 3 жасында. Қандай би? Өзбекше би биледім. О, керемет. Ал сізге билеп бере аласыз ба сол кезден бір үзінді? Білмеймін енді қазір. Кішкене болса да, кішкене болса да. Ұялмаңыз, Зарина ханым. Біз битіп отырайық, немесе шапалақта отырайық. Бәрі кел, бәрі кел, бәрі кел. Жаным жан онасы бәрі кел. Опа! Бәрі кел, бәрі кел, бәрі кел. Жаным жан онасы бәрі кел. Рахмет. Керемет. Тұр, осы әнді айтып шыққам үш жасымда. Есімде қалып қапты десең. Зарина ханым, ал сіз кітап оқығанды ұнатасыз ба? Енді біраз үйде отырғанда балаларыммен оқығам. Бірақ енді бала жайлы, үй шаруасы жайлы кітаптар көп оқитынмын. Бірақ қазір соңғы уақытым болмай жүр. 30 секундта қанша сөз оқисыз? Тексермей ақ қойыңыздаршы мені. Жоқ, тексермейміз. Білмедім ұшында. Өтірік айта салсаңшы. Айта алмаймын өтірік. Білмеймін енді өтірік айтсам айта алмайды. Өтірік айтуға болмайды ғой кенже. Біздің ойы бар ғой, біздің ойы 30 секундта 180 сөз оқиды ғой. 100 оқиды ғой. Одан да оқиды. Білімді. Зарина ханым, әнші болу үшін не істеу керек, а? Әнші болу үшін талантты болып туылу керек. Талант деген не? Талант деген ол, енді сен тума талант болып өзің сөйтіп туыласың. Ерекше адам болып. Сонда талант болмаса, әнші бола алмаймын ба? Жоқ, еңбектену керек қой. Еңбектену керек, әрине ең бастысы, жаңағы енді орысша айтқанда слух дейді ғой. Сондай слух болу керек. Оның бәрін оқуға бола ма? Оқуға болады әрине, сосын оқисың, еңбек көп еңбектенесің әрине. Сосын бар үлкен жұлдыз боласың. Еңбек бәрін жеңбек дейсіз ғой, иә. Вот дұрыс айтасың. Еңбексіз ештеңке болмайды. Ал сіздің достарыңыз көп пе? Өте көп. Көп шығар енді. Достарым өте көп. Жан жақты менің достарым. Енді тек қана жаңағы өзімнің жаңағы әріптестерім емес. Иә. Басқа да саладағы достарым өте көп. Достарыммен мақтана аламын. Ал сіз спортпен айналысқан жақсы көресіз бе? Әрине, спорт ол қазіргі енді соңғы уақытта менің спорт ол ең басты мәселе менің. Дұрыс. Спортпен күнде айналысасыз ба? Енді қазір күнде деп айтпай ақ қояйын. Аптасына 2-3 рет. Қандай спорт түрлерімен айналысқан жақсы көресіз? Негізі мен кішкентай кезімде мектеп оқып жүрген кезімде үлкен тенниспен айналысқан. Профессионалды түрде. Үлкен теннисті сондай бір әуез еткен маған сондай бір жолдас қызым. Сол екеуміз барып, мен сол кезде жаңағы
biraz üyrenip, küçtü bir jetistiklerge jetip kele jatkanmı. Küşünüz kalay jetti ol, ülken raketkan orkan. Men de solay, ülken raketkanı, özüm kişkende bolsan da, çiholuna salıp, alıp jüresi jan. Kolunuz tiyip kete, men ışık etpeyin. Қатырасын, қолым тиіп кетсе ұшып кетпейсің, өйткені менің қолдарым нәзік болып қалды негізі. Міне. Қынап тұрмасаға? Жангүлім әнін айтып беріңізші. Иә, айтып беріңізші, мен жақсы көремін сол әнді. Ал тыңдайық. Жұлдызыдай жарқыраған аспанымдай, аққудай атыңа ән қосқанымдай, өзіңмен бірге жүрсем арман бар ма, осынау өмір деген қасқағымда. Бірге айтайық. Қайда жангүлім, жайна жангүлім, өмір серігім, сенсің тағдырым. Қайда жангүлім, жайна жангүлім, өмір серігім, сенсің тағдырым. Ой, керемет! Біздің қаламызға келіп, осылай ән айтып беріп жатқаныңызға үлкен рахмет сізге. Үлкен рахмет! Енді біздің сахнаға шығып, тағы да бір әніңізді айтып берсеңіз, біз билесек. Керемет! Билейміз, е? Онда біздің сахнаға? Махаббат әлемі бізге сыр шерткен.